Сырласу айдары. Достар, қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Маралдың мен тұратын пәтерге қарсы орналасқан жалдамалы екі бөлмелі тетя Машаның пәтеріне көшіп келгендеріне бірнеше ай өтіп, жасымыздың шамаластығына қарамастан, бұлай ашық сырласып отырғанымыз бірінші рет. Ол өз өмірінен сыр шертті. 5 жыл бірге оқығанда, 8 қозыдай бірге жүріп, күйіп сүйіп қосылған бек жігітпен 10 жыл бірге өмір сүріп, дүниеге 2 сәби әкелген. Дәм тұзымыз жараспай, ажырасып кеттік. Бұрын ешкімді менсінбей, махаббат деген адам өмірінде бірақ рет оянатын сезім деген ұстанымның жетегінде жүрген мен жолым болмағаннан кейін бетім әбден қайтып қалды. Махаббат атты теңізге жұбымен шомылуға үлкен әзірлікпен келгенмен өмірдің үлкен соққысын алдым. Өмірімде мен үшін бек жігіттен басқа жігіт те еркек атауы да болмайтындай еді. Сөйткен жұбайлы өмірмен сүргендей болса, өмірден еркексіз өтейін дегенмін. Сондықтан болар, еркек деген сөзді естісем болды, бір жабайы хайуанның атын естіп, көз алдыма қорқынышты бейнелер келетіндей. Түр басым келіскен, өзісіме пысық әйел болған соң ба, әйтеуір үйленемін, маған күйеуге шық, балаларыңа әке орнына әке болам дегендерде, я болмаса, ойнап күлейік, өмір деген ертең ақ бір күндей болмай өте шығады, өкініп қаласың деп, пәлсапа соғатындарда кездесті. Жұмысым банкте болғандықтан ба, жұмыста да алдымыздан өтетін адамдардың көбі де еркектер еді. Қонақтық пен туған күн кештерінде, немесе мейрамдардағы отырыстарда да біреулердің тұла бойымды бастан аяқ көзімен тінтіп, я еркек көзімен сынай қарағанын сезсем, сол жерден сылтау айтып, тезірек жылысып кетіп қалуға тырысамын. Осылай балалар деп жұмыс деп жүргенімде, күйеуіммен ажырасқаныма да зу етіп 4 жыл өте шығыпты. Жасым 35-ке толғанымен, маған 26-28-ден артық бермейді. Уақыт бәріне емші деген шын екен. Күйеуімнен көрген қорлығым ұмытыла бастады. Түн баласы азапқа түсе бастадым. Әсіресе махаббат, еркек пен әйел қатынасы туралы кітаптар оқып, телевизордан түнгі сеанстарды көрсем, төсегіме қырық аунап, ұйықтай алмаймын. Өмір бойы әкеммен тұрып, оған тас қорғандай арқа сүйеп келген шешемде мені күйеусіз өліп қалатындай көріп, әйел қырық шырақты деген бір шырағың сөнсе басқасы бар, бетіңнен әрі барда сенімен біреуді тауып ал, айналаңда жігіттер шыбындай үймеліп жүр, балалар саған қол байлау болмайды, өзім бағып өсірем деп шыбынша үймелегендердің екі үшеуінің жақсы жақтарын жеткізіп, тек мен тиген жағдайда қиналмай-ақ түзеліп кететін кемшіліктерін айтып, жілікше шаға бастайды. Бір балаға зар болып жүрген дос келіншегім қарашашта жоқ, бекзаданы күткенің жетер, жерге түссеңші. Ана жынды байысмағың басыңды ешкімге қарамайтындай дуалап қойған ба дейді. Жігіттермен әзілдесіп, ашық жарқын отырамын, одан әріге бара алмаймын. Одан әріге бару үшін басты бір нәрсе жетпейді. Ең аяғы жан тәнім мен дене құрысымды қайта жасап шығу қажет сияқты. Төсек жайлы ойласам, көңілім құлазып сала береді. Менің жанымды кім түсінеді? Ең жақын адамдар да түсінбейді деп оңаша күрсінемін. Менің де ойнап күлгім келеді. Бір рет жолым болмады деп, өзімді әйел ретінде жерлеп тастамай, сүйгім келген сүйікті болғым келген. Біреудің сүйіктісі болсам, еркек құшағында ләззат алып, оған да ләззат беріп, денем балқып жатса ғой шіркін деген екен. Менің күйеуіммен ажырасып кетуіме себеп, мен оны 5 жыл бойы қаншалықты сезсем, 10 жыл бірге тұрған уақыт ішінде жақын біле келе соншалықты жөк көріп кеткенмін. Біздер кездесіп бірге қыдырып жүрген кезімізде ол маған тек жақсы жағынан көрінуге тырысқан. Мен де оны тек жақсы жағынан көруге тырысыппын.
Ал екінші себеп, арамызда еркек пен әйел арасындағы гармония, яғни үйлесімділіктің жоқтығынан да еді. Онымен төсекте әйелі болғандықтан, амалсыздан жұбайлық міндетімді өтеу үшін жататынмын. Ол өз қызығымен өзі болып жатқанда, мен оның бір қажет затының міндетін атқарып, ештеңеге араласпай, жұмысын қашан бітіреді екен, деп отыратынмын. Кейде тезірек ұйықтап қалса екен деп, үй шаруасын істеп жүріп аламын. Бірақ ол ұйықтамайды. Оның айтуынша, артық энергияларын шығарып алмай, ұйқысы келмейді екен. Дүниеге бірінші сәбиім келгеннен кейін, ол мәселе маған тосақ секілді көрінді. Еркек десе артынан төстек мәселесі қылтиятынын білетін маған біреудің тауып алуын қайта. Еркектің бірі жақсы көретінін, үйленгісі келетінін айтса, кейбірі мені тоқал ретінде алып, бөлек отау жасайтынын, ақшадан да, басқасынан да кемдік көрмейтінімді айтып шаршатады. Соңынан кейбіреуі, неткен салқын әйелсін деп теріс айналса, күдер үзбеген кейбіреулері, 3-4 жыл осылай тып-тыныш етегіне намаз оқып жүрсің бе, дені сау өзі сұлу әйел әншейін ішігі мұңын сыртқа шығармай жасырды да деп аяушылық білдіргендей болды. Жылы жүздің жексенбісі еді. Балаларды анама барып тастап, үйді әктеуге кірістім. Кешқұрым әрең бітіріп, қатты шаршап тұрсам да моншаға баруым керек болды. Оның кешкі сағат 10-ға дейін істейтінін білемін. Әрі үйден алыс болмаған, сол моншаға барып, суға түсіп алдым. Рахаттанып, душқа тиесілі 45 минут шомылып, шашымды сәл кептірік, есік алдына шықсам, түн тастай қараңғы екен. Кісі аяғы басылған көше қорқынышты. Көзімді қараңғыға сәл үйретіп алып, бір аялдамадай жердегі үйіме асықтым. Қатты шаршағандықтан ба, әлде көше асфальттың ойдым-ойдым жерінде кінәлі ме, бір кезде сол аяғым кілт етіп оңбай құлап түстім. Көзімнен жас ыршып кетті. Қараңғыда ешкім көрмеді. Ешкім білмей жатып қалсам қайтемін, біреулер ұрынса қайтемін деп уайымдадым. Бар күшімді жинап тұра беріп едім, жан даусым шығып кетті. Осыдан соң жақын жердегі аялдамадан біреудің сұлбасының маған қарай бет алғанын байқадым. Бойымды қорқыныш биледі. Жақындай бере тартып келе жатқан темекісін аяғымен басып өшірді. Өзімше намыстанып, түк болмағандай бір аяғыма бар күшімді салып тұра беріп едім. Қозғалмаңыз деген ақырын болса да нық әмірлі дауыс естілді. Не ойларымды білмей, айналамды қолыммен сипалап тасыз дедім. Не болса да қорғанық бақ-бақпын. Жақындаған ол менің ойымды түсінгендей, «Қорықпаңыз, сол аяғыңыз ғой, кәне, оған күш салмай тұрып көріңізші» деп мені демдеп тұрғыза бастады. Бүкіл жан дүниемен оның бет жүзін көрмесем де, бұл адамның моншадағы кезекте мені көзімен бағып, сынай қарап отырған еркек екенін сезіндім. Қалай қолтығымнан демесе де, менің жүре алмайтынымды көзі жетті. Тұратын жерімді сұрап алып, қол дорбасын маған ұстатып, мойнымнан мұқтап ұстап ал деді де көтеріп алды. Өзімді етшеңді болсам да, біраз салмағым бар деп есептейтін мен, басқа шара жоқтығынан ба, әлде маған бейтаныш жанның аяқ астынан келген қамқорлығы ұнады ма, айтқанын екі етпедім. Бір аялдамадай жерге көтеріп келген адамның алдында енді мен ыңғайсыздандым. «Үйге кіріңіз, шай ішіп кетіңіз» деп бір жағынан аурудан, бір жағынан ол сөздерді әншейін тек бергі жағымнан сыпайылық сақтап айтқаным үшін өзімнен өзім ұялып зорлана күлімсіредім. Ішімнен қайда ақшай деймін. Үй іші астан кестен, мұрын жарған әкесі маған ұнағанымен оған ұнамауы мүмкін. Бойым бейтаныш жанға үйренейін деді ме, енді мен оған зер сала қарадым. 43-45-тегі бойы еңгезердей тіпті еркек. Көздері адамға бір түрлі мұңды қарайды. Көз қарасы адамды тереңіне тартып әкететіндей. Тек бетінің көлемі, жерін ала орналасқан мұрны да өзінше жарасымды орналасқан. Менің жалғыз екенімді білсе, кетпей отырып алса қайтемін. Тағы ойына не келерін кім білсін деп ойландым. Жақсылығыңыз үшін рахмет. Менен қайтпаса да, Құдайдан қайтсын, сигарет аларсыз деп,
мың теңге ақша ұсындым. Оған тәуірлеу арақ не импортқа шығатын 5 жылдызды Қазақстан коньягы келетінін білемін. Ол болса, жақсылықты құдай үшін, я ақша үшін жасаған жоқпын деп дүңк ете қалды. Одан кейін үй үшін барлап үлгерсе керек, жалғыз болсаң мен ешқайда кетпеймін деді. Шошып кетіп, о не дегеніңіз, қайтыңыз, үйіңізге қайтыңыз деп едім. Сен бұндай күйде жалғыз тастауға болмайды. 1-2 сағатта не боларын кім біледі деп қосып қойды. Аты дос бол екен. Қорықсам да сыр білдірмеуге тырыстым. Қозғала алмай отырмын. Менің айтуыммен ол залдағы диванға өзіне төсек салып, маған балалардың бөлмесіне төсек салып берді. Еңбектеп жүріп жастық астында үйдегі ең үлкен өткір пышақты жасырдым. Сол күні ол таң атқанша қасымда болды. Өзі ештеңе сұраған жоқ. Менің сұрақтарыма қысқаша жауап берді. Бірақ өзінің жеке басы мен жан ұясы туралы ештеңе айтпады. Менің қарсылыстығыма қарамай, аяғыма камфора майын өз қолымен жағып берді. Сіңірі созылған ғой, 2-3 күн қозғалма, ештеңе етпейді, бірақ рентгенге түсіріп тексеру артық етпейді деді. Мені таңғалдырғаны оның маған әйел ретінде қарамағаны еді. Оған мен сәл-пәл ренжіп те қалғандай болдым. Я ағам, я інім секілді. Таң атқанша қасымда туысымдай отырып шықты да таңертең көршімді шақырып беріп, сау бол, енді құлама деп жай ғана шығып кетті. Ішімнен импотент деп ойладым. Сол себепті маған қауіпсіз көрінді. Кетіп бара жатқан, оның артынан келіп тұрыңыз деп айғайлап үлгердім. Маған кездескен не мен білетін еркектермен салыстырғанда, өзіме сол импотент деген теңеуім дұрыс секілді болды. Әңгіме арасында шамамен 4-5 аялдамадай жерде тұратынын айтқан есімде. Арада бірнеше айдай уақыт өтті. Балаларымды мамама барып, дос қызымның туған күніне барғалы жатқанмын. Бұл уақытта тағы бір шыбынша үймелегеннің атын сызып үлгердім. Есік қоңырауы қалғанда аштам моншадағы танысым. Дос бол екен, жұмыс бабымен ұзақ уақыт іссапарда болыпты. Аяқ астынан батылданып, туған күнге бірге барайық дедім. Жанұясы туралы ештеңе айтпаса да, әлде бір ішкі түйсік арқылы әйелсіз тұрғанын сезгенмін. Оның үстінде істеген жақсылығы да менің тарапымнан өтеусіз қалған. Бармаймын, аяғың жазылды ма, мүмкін бір жерге барып отырармыз дегем. Тек жағдайыңды білейін деп, келдім деп қайтуға жиналды. Мен аяқ астынан не түрткенін білмейін. Дос қызыма көрші үйден телефон соғып, бара алмайтынымды айттым да онымен бірге баруға келістім. Кафеге бардық. Ол ақ арақ ішіп отырды. Мен өзіме қысуы 11-12 градустан аспайтын қысыл қою тәтті шие шарабынан алдырдым. Әр нәрсені бір айтып көңілді отырдық. Одан үйге келіп шай іштік, музыка қойып биледік. Маған онымен бірге болу ұнайтын секілді. Бір кезде ол маған, Марал, бір жерге барып демалайық деді. Демалайық дегенді қалай түсінуге болады? Демалып отырған жоқпыз ба деп ұсынысына сұрақпен жауап бердім. Нені меңзеп тұрғанын ішім сезіп тұр, бірақ мойындағым келмейді. Сен бәрін түсініп тұрсың ғой, Марал, өтірік айту, өтірік қылмысу қолыңнан келмейді. Ол сенің табиғатыңа жат. Ал түсінбей тұрсаң айтайын, сендей қылықты әйелдің қасында өзіңді ұстау өте қиын. Сен мен төсекте бірге болғым келеді деп нақтап айтты. Мәс саған деп ойладым іштей. Ал керек болса, мен оған еркек секілді қарамап едім. Алыс бір туысым секілді есімде қалған. Өткендегі істеген жақсылығы бұлдап тұрғаныма деп те үлгердім. Ойыма келгені асығыс айта бастадым. Сізбен бе, мен сізді сүймеймін, сіз де мені сүймейсіз. Мен сізді бар болғаны екінші рет қана көріп отырмын деді тамағым құрғап. Я сүймеймін, ол туралы ойлаған да жоқпын, бірақ сенмен бірге болғым келеді. Мұндай тілек дейсің бе, құштарлық дейсің бе, маған келмегеніне көп болды. Ал сенің менімен бірге болғың келетінін көзің, жан тәнің бәрі айтып тұр деді. Тек аузың ғана басқаша сөйлеп тұр. Адамдардың аузынан шыққандардың 90% өтірік. Сенің айтып тұрған сөздерің сол 90%-ның ішіне кіреді деді.
жақсы психолог қой мынауың. Жаныма арпалысқан ашу ыза ма, кеудемде көтерілген әлде бір толқынды ма, баспақ болып ішімнен нахал дедім де, оның айтқанына мән бермеген болып музыканы ауыстырып бұрыла беріп едім, ол маған келді. Бетпе-бет келіп қалдым. Ыстық дем өртеніп барады. Сол күйі оған беріліп кетті. Ертеңіне ұйқысынан тұрғанда оның көздеріне мен істерген еркек сенсің деген тұнып қалған сырды оқымасын деп көздерімді алып қашып, оған тіке қарамауға тырыстым. Екі рет көре сала құшағына құлағаным, махаббатсыз сезіммен аймаласып, енді оған деген сезімімді жасыра алмай, үздіге қарап тұрсам, ятай масқара ғой, не деген жеңілтек әйел едім. Ол маған жеңілтек әйел едің демейді ме, ештеңе сездірмей салқын қоштасып қалам ба деп ойладым. Марал, сен мені кешір деді, даусы тұтыға шығып. Ол маған бір үкім, бірге өткізген түніміздің ләзатын бұзатындай бір нәрсе айтқалы тұрғандай бойымды қорқыныш биледі. Мен өзіме ешбір әйелді жақсы көрмеуге, сүймеуге уәде бергенмін. Керек десе әйел біткеннен кек алуға бекінген едім. Менің жүрегімде жара бар, жас жара, қаны әлі сорғалап тұр. Мен сүйген әйел мені 20 жыл бойы алдап келіпті. Пәк қыз болып шықпаса да оны кешіріп, үлкен жүрекпен селдеген сезіммен сүйіп едім. Ал бірақ 18 жыл бойы өз балам деп келген баланың өзімдікі емес екенін, тосын сый білуден артық қайғы бар ма? Бұдан артық не сорақылық болушы еді? Бұл әйелдер тарапынан болатын ең ауыр қылмыс емес пе? Баламның ауыр операциядан шыққанына қарамай, ештеңе түсіндірмей, үйден шығып, жүріп кете бердім. Сол кеткеннен мол кеттім. Әйелім бәрін түсінді, ештеңе демеді. Баланың менікі емес екені сол операция кезінде анықталған еді. Мен сенен емес, мен үлкен сезімнен қашып барамын. Мен енді ешкімді сүйгім де, жүргім де, жанымды қинағым да келмейді. Хош. Ол есікті жаппастан шығып кете берді. Артынан тұра жүгіргім келген, ойыма келген әлде бір нәрселерді айтқым келген. Қасымда қал дегім келген. Саған маңдай торстай ұл туып беремін дегім келген. Қиын сәттерде оның мойнына асылып, қорғанышың болып, құшағыңда тұрып, шағынып, жылап алғым келген деп айтқым келген еді. Бірақ оның бірін де айта алмадым. Әлде айтқым келмеді. Әлде тыңдайтынына сенімді болды. Ол кетісімен есікті жауып, неге екенін білмеймін, қатты жылап қала бердім. Еркектердің өздері түгіл, көлеңкелерін де көргім келмейді. Аттарын да естігім келмейді. Мен дос болып бір жерден шыға келеді ме деп, әлі күнге дейін күтіп жүрмін. Моншаға барған сайын оның көз қарасын іздеймін. Қиналған сәттерімде де оны іздеймін. Түндерде де кірпіктерім айқаспай тек соның құшағын аңсаймын. Балаларымның әкесі де сол болса деймін. Айлар өтіп жатыр. Одан күдерімді үзгім келмейді. Бірақ бір нәрсе анық сездім. Маған одан басқа ешкім керек емес. Шыбынша имелегендер мен болмақ түгілі, сынамақ түгілі, аттарын да естігім келмейтін болды. Досболдың бір күні келетінін жан дүниеммен сезіп, әр күнімді үмітпен қарсы алып жүрмін. Келмесе іздеймін, оны табуға белімді бекен болғанмын. Ол 4-5 аялдама жерде тұрамын деген, білдірмей кездейсоқ кездескен боламын. Оны сүйетінімді қалай ретін тауып білдіремін. Мен дос болды тауып, бір-біріміз үшін жаралған жандармыз деймін. Оны іздеп тауып, қосылатынымызға сенемін. Сәл кештеу болса да, бізде жандардың бір-бірін жолықтыратынына қандай бақыт. Достар, қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.